Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыздар? Сіздермен қараңыздар, біз тегін алмаз алудан мына Рома KZ деген бір канал бар, білмеймін, ол канал тексеріп кетіңіздер, қалай алмаз алады деген бір видео түсіріп жатыр екен, мен көріп жатырмын. Ал бұл енді шын ба, өтірік па, білмеймін, достар. Сол видеоны келеміз, достар. Енді өтірік па, өтірік емес па, тексеру үшін сіздер лайк басып кетіңіздер. Бірінші мынаны басады ма, бірдеңе істейді дейді. Короче, осыны баса ма сондай? Иә, сондай шығар енді. Осыларды басады ма, білмеймін, енді осыларды басатын сияқты өзі. Лайк басып, каналға тіркеліп отырыңыздар. 10 лайк баса, достар, мен 10 лайк, 11 лайк болса, мен алмаз қалай, соны тексеретін боламын. Енді каналға былай подписканы басып, қоңырауды басып кетіңіздер, достар. Короче, енді көрейік. Мына жерде былай істеп жатыр екен, осыны баса бере ма бірдеңе енді? Иә, баса беретін сияқты, иә, баса береді, иә. Көрейік, мына жерде бәрін тексеріп отыр. Ал Free Fire эмоция қолданады дейді, менде эмоция жоқ. Сіздер эмоциямен қолданып көріңіздерші, менде эмоция жоқ. Просто эмоциясыз қылайын, енді болатын шығар деуге де болады енді тексеретін кезде. Ал осылай эмоция қолданасың да, шығып кетесің дейді Free Fire осылай. Ал шыққаннан кейін қайтадан ПП-ға кіреді деді, өйткені ПП-ға қайтадан кіреді. Ал кіріп жатыр ол, Гарена дейді. Менің ойымша, бұл енді шын ба, өтірік па, біз тексеретін боламыз. Бірақ 11 лайк жиналса, бірақ тексереміз сол видео. Білмеймін, мен сол сияқты дәлелдеу керек. Сіздер эмоциямен қолданып көріңіздерші, болып қалатын шығар. Ал «нажмите, чтобы нажать» басасыздар дейді. 26 алмаз толған жоқ. Как көрейік енді. Содан кейін код жазамыз ба, бірдеңе дейді. Мен де кодты жазамын, оны комприват етіп па. Ашылып жатыр, былай вставить. Достар, каналға тіркеліп кетіңіздер. Код, міне, былай жазамын, міне, міне, осылай жазды. Ал мен де тексеріп көретін сияқтымын бұл код. Білмеймін енді қандай код екен. Міне, достар, осылай жібереді енді код. Енді жібергеннен кейін не істейді? Ал мынаған кірді. Алмаз шынымен болу керек ау деймін да. Бірақ Free Fire'ді мүлдем алмаз ала алмайсыздар, өйткені Free Fire'ді взломать ету мүмкін емес. Просто шынымды айтайын, каналға тіркеліңіздерші. Мен сіздерге тағы да сұраймын, тіркелмейсіздер, соны біліп едім. Е, тіркеліңіздерші хотя бы. Көрейін. Ал мына жерде, е, мына бір кетіп қалды. Ал эмоция қолданып жатыр бұл. Білмеймін енді эмоция не қолданған, бірақ эмоцияны эмоциясы істеп көрейін. Ау, эмоция керек па, эмоция керек емес па? Адам таңдайсыздар дейді. Е, достар, қап қара қылып па? Сонда мылтықтың бәрін алып тастай ма? Тоқтаңыздар, енді ең соңындағы бір осындай қоясың дейді. Міне, дәл бот қыласың дейді. Бәрін былай, былай, былай істеп тастайсыздар. Сіздер де істеп көресіздер деп ойлаймын. Енді бұл шын ба, өтірік па, комментарияға жазып кетіңіздер, достар. Мен комментарияны міндетті түрде көремін, міндетті түрде тексеремін. 11 лайк жиналса, енді тексеру керек. Амал жоқ, мына жазалау керек па, бірдеңе істеу керек, білмеймін. Бұл тексеріп отыр. Ал аттаматын қылыштарын стена алды. Ал эмоция қолданып қоймайды деп шығып кетті. Қайтадан шықты да, қайта Free Fire'ға кіре салды. Шоза деуге болады. Free Fire'ға кіріп жатыр. Ал керек болса, прифо кірді. Гардена дейді. Ал енді көрейік. Ал шынымен болуы керек па? Эмоция қолданып жіберіп еді жаңа. Сәлем деген Сұлтан да бар менің досым да. Давай, бол, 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 бол тезірек. Иә, достар, лайк басып, каналға тіркеліп кетсеңіз, өте өте қуанышты болатын едім. Ал көрейік, көрейік, кәні, кәні, толды ма, кәні? Білмеймін, әлі істеу керек па, достар, білмеймін. Алмаз толды. Бұл монтаж деп ойлайтын шығармын енді. Иә, монтаж, достар, монтаж, монтаж, достар. Иә, достар, жаңа 26 болып қалды. Монтаж, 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 достар, қараңыздар, монтаж, қараңыздар. Е, достар, монтаж, сенбесеңіздер, міне, былай істенді, көрдіңдеріңіз ба? Міне, монтаж. Е, көрдім, таза монтаж. Достар, сіздер лайк басып кетіңіздер, бұнікі біліп қойдық ал монтаж екен. Е, таза монтаж, жаңа көрдім, бұл шынымен монтаж, біліп қойдық. Иә, монтаж. Е, достар, біліп қойдық. Сіздер лайк басып кетіңіздер, істемей ақ қойыңыздар, бұл монтаж, достар, монтаж. Тіркеліп кетіңдер каналға. Пока, пока, чао, сау болыңыздар.